Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен. Еркін сөздің бүгінгі хабары постсоветтік кеңістікте, яғни Қазақстан мен Өзбекстанда үздіксіз билік жүргізіп келе жатқан Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Өзбекстан президенті Ислам Каримов туралы болады. 70-тің жартысынан асқан бұл саясаткерлер қандай жүйе қалыптастырды? Артықшылығы не? Кемшілігі қандай? Екі елде биліктің бейбіт түрде ауысу механизмдері бар ма? Назарбаевтан қазақстандықтарға, Ислам Каримовтен соң өзбек халқына қандай жүйе, қандай мемлекет қалады? Студиямыздың бүгінгі қонағы қоғам қайраткерлері Доскөш Мырза мен Рысбек Сәрсенбайұлы. Қош келдіңіздер. Олай болса, біз хабарымызды бастай берейік. Дос Мырза, хабарға шақырғанда, сізбен хабарласқанда, сіз Назарбаевтың жеке басында тұрған ештеңе жоқ. Жүрткейде Қазақстандағы кейбір келеңсіз жағдайларды Назарбаевпен тікелей байланыстырып жатады. Назарбаевтың бары не, жоғы не, маған бәрібір мәселе онда емес деген пікір айттыңыз. Осы пікіріңіз бізге жолда келе жатқанда өзгеріп кеткен жоқ па? Жоқ, ол өзгерген жоқ. Себебі бұл пікір жаңағы не дейді? Осы 26 жылдық қоғамдық саяси өмірде жүргендегі өзім ұстаным. Себебі демократиялық елдерде, демократияның институттарының бәрі жұмыс істеп тұрған елдерде президенттің жаңағы асып кетерлік ешқандай қолында билігі жоқ, ол ешнәрсені өзгерте де алмайды. И ол ешқандай нәрсені, не дейміз, басқа жаққа алып кете алмайды да. Бұның бәрін халықтың өздері шеше білу керек та. Біз сондай мәселені осы бастан, осындай ойынды түйіндеп, осындай мәселеге келуіміз керек. Әртүрлі жақсы жаман басшылар болады, жақсы жаман президенттер болады. Бірақ халық және демократиялық институт өзінің жұмысын орындай алса, басқа біреуге жаңағы бәрі бәле біреуден демей. Ол уақыттарда, не дейді жаңағы, кез келген адам, жаңағы Буш кілең үшпен бітірген, ол да президент болды Американың, одан жап-жақсы ақылды Билл Клинтон да президент болды, бірақ олар ешқайда кете алмайды, себебі Америка өзінің қалпын жасап қойды формалы. Яғни бұл жүйе қоғамның өзінің ерекшелігі дейсіз ғой, Қазақстанның. Жақсы. Рысбек Мырза, Доскөшімнің осы пікірімен келісесіз бе? Мен Доскөң бұл пікірімен мына тұрғыда келісемін. Доскөң осы сөз арқылы Назарбаевты елбасы көшбасшысы деп жүрген атаудан жұрдай қылды. Демек ол ешқандай да көшбасшы емес, елдің басшысы емес. Аспаннан сөз алған біреу сияқты. Егер солай деп бағаласақ, оның ғана жасаған оңды тірлігі мен теріс әрекеттерінің бәрін қатар қойып бір жағына жеңдіріп жіберсек, былайша айтқанда қара су қалдыратын болсақ, онда осы мағынаны қолдануға болады. Бірақ қандай ел болса да, ол қалай қалыптасады? Қалыптастыратын кім? Мемлекеттің басшысы. Біз тәуелсіздік алғалы бері бірақ басшыны көріп келе жатырмыз. Егер жақсы болсақ та, жаман болсақ та, ол соған байланысты. Жақсы, онда сізге сұрақты басқаша қою керек шығар. Қазақстанда қандай саяси жүйе қалыптасты? Және оған Назарбаевтың қатысы бар ма? Бізде авторитарлық жүйе қалыптасты. Тоталитарлық ахуал орнығып келе жатыр. Ол бекерден бекер айтылып отырған сөз емес. Мына біздің жаңа мемлекет қалыптасып, кеңестер одағы құлағаннан кейін соның орнына орнаған мемлекеттің әрбір бүгінгі күнге дейінгі кезеңдерін алып қарасақ, оқиғаларды алып қарасақ, осыған тоқталамыз. Демократиялық мемлекет орнатылған жоқпыз. Тіпті бізде бұрын соңды мемлекетте шекарада ештеңке болмағанда ел едік қой. Ал енді осындай баға берген адам сонда қандай мемлекет құрдым деп ойлайды. Мынау елдегі қазіргі жағдайға қарасақ, көңіл қалатын мәселелер шаш етектен. Біріншіден елде жемқорлық жайлады, екіжүзділік жайлады, жанашырмастық, сатқындық, жағымпаздық, қоғам азғындап бара жатыр. Жақсы, жақсы, сіздің пікіріңіз осындай екен. Менің сұрағымның соңғы бір бөлігі осыған Назарбаевтың қатысы бар ма? Тікелей қатысы бар. Жүргізіп отырған саясатын бәрі осы. Қазір енді сайлау өткелі жатыр, сол науқанда отырмыз. Осы уақытқа дейін қаншама сайлау өтті. Парламент сайлауы, президент сайлауы, мәслихат сайлаулары, мәжіліс сайлаулары. Соның қайсысы әділ жақсы өтті? Тоталитарлық жүйеден демократияға көшетін уақытта белгілі бір кезеңде авторитарлық жүйе орнайды. 90% жерлерде. Оны кім орнатады сізді? Жоқ, жоқ. Бұл өзі, енді қоғамның өзінің бірденіне жаңа не дейміз. Бұрынғы оң қолымен жазған адам бір күн ішінде сол қолымен жазбайды ғой. Бұның өзі өмірдің өзінің заңы. Бірақ кей уақытта сол авторитарлық жүйе қайтадан тоталитаризмге баруы мүмкін.
Егер олар жаңа демократиялық институттарды құрып үлгермесе, халықтың көзін ашып үлгермесе, не болмаса жаңағы авторитарлық жүйе біртіндеп демократиялық жүйеге ұласуы мүмкін. Сондықтан авторитарлық жүйе бізде қазір бар. Және оған сіздің ойыңызша Назарбаевтың аса бір қатысы жоқ? Міндетті түрде қатысы бар. Себебі ол президент болғаннан кейін барып, демократиялық реформалар жасау, саяси реформалар жасаудың бір ұшығы соған да тек. Ол әр елдің өзінің ерекшелігіне қарай, ұлттық менталитетіне қарай, сол елдегі қоғамдық құрылымға қарай болады. Жоқ, әңгіме билік жүйесінің қалыптастырылғаннан кейін. Билік жүйесі бізде о баста дұрыс қалыптасқан жоқ. Оны дұрыс қалыптастырмаған тағы да қазіргі президент Нұрсұлтан Назарбаев. Егер ол басқа жүйені құрса, басқаша қалыптастырса, бізде басқаша қалыптастыру мүмкіндігі болды. Алғашқы жоғары кеңес, шынмендегі ол бір демократияның негізіндегі осы халықтық биліктің бір көрінісі сияқты қалыптасып келе жатты. Оны не істеді? Жоқ, дос мырзаның айтып отырғаны қоғамның ерекшелігі ол жаңағы авторитарлық билікке қарай бейім. Дұрыс қой, мен түсінуімше. Жоқ, қоғамның өзі емес. Мысалы, жаңағы кімнің Рысбектің айтып отырғанының сөздің мынандай жаны бар. Мысалы, кезінде бізде мүмкіншілік болған шығар 91 жылы демократиялық институттарды орнатуға мәселесіне. Депутаттардың көзқарасы ол уақытта эйфория кезеңі ғой, ауысу кезеңі. Бірақ сол уақытта тек жеке адам аналарды басып қалды ма, неге жаңағы жүздеген депутаттар, тағы басқалар өздерінің жаңағы нәрсесінің бәрін жеңіп алмады? Тәуелсіздікті көрсетті. Жақсы, онда мысалы біздің азаттық тілшісі Асылхан Мамашұлы 20-шы наурыз күндері Қызылорда облысы Жаңаорған ауданы Шалқия ауылына барып қайтқан еді. Қазіргі ұсынатын видеомызға қарасаңыздар, менің ойымша сол қоғамның ерекшелігі өзі көрініп тұрған сияқты. Үйде отыр. Басқа жұмыс жоқ. Жұмыс болса барады қазір. Шығып тұрған жұмыс. Ал енді жақында сайлау болады. Естідіңіздер ме? Сайлау болады деп отыр ғой. Кімді сайлайды деп отырсыздар? Ей, маған сұрса, мен ешкімді сайламаймын мен. Маған Назарбаев болады. Осы халге келтіріп бізді қаншама. Асырап, өсіріп, ел, тиіш, тамақ, тоқ, бейбітшілік деніміз сау, бізге болады сол. Ал оны алтыста болғаны әкесе қандай болып, Украина боламызға шығамыз да. Пенсиямызды уақытылы беріп әтір, Назарбаев деп отырмыз өзі. Егер елімізде тәуелсіз басылымдар болса, шынымен де телеарналар болса, жақсында жаманында қатар көрсететін, онда ол кісілер басқаша айтуы мүмкін еді. Бұл адамдардың сана сезіміне әсер ету, пікірін қалыптастыру, былайша айтқанда бұқараның көпшілікке манипуляциясы. Зомбилап қойды. Зомбилау. Соның бір көрінісі. Ал егер осы кісілермен қазір барып, тілші қайтадан басқаша шай үстінде отырып, елдің жағдайын сұрап, әрқайсысының бала шағасының жағдайын сұрап әңгімелессе, азарды безер заманда айтар еді. Ана бала мінекей жұмыссыз. Жоқ, осы феноменді мен түсінбеймін. Мына дос мырза айтып отырған дүние мына жерден көрініп тұр. Жаңа ғана жұмысымыз жоқ, бәрі үйде отыр дейді де, дәл неге келгенде, сайлауға келгенде, басқаша, бүлдеп төңкеріліп түседі. Доскенің айтып берген бағасы қоғам осындай дейді. Қоғам осындай, қоғамның көрінісі. Мынау 200-лік көрініс. Мен сөзім аяқталып жүр. Егер сол кісілермен асықпай отырып әңгімелесіп, барлық жағдайын сұрап, бала шағасын тағы басқасын етсеңіз, бұл кісі Құдайға шүкір деніміз сау деп жатыр. Бұл кісі ауруда болып шығады. Құдайға шүкір қарнымыз тоқ дейді. Қарны ашып жүрген төңірегінде көрісі тағы бірдекесі, Құдай жек жатып бірдекесіне шыға келеді. Ойбай, бір жетіскен суымыз жоқ, ішіп отырғанымыз мына құрттаған су, мал ішетін су дейді. Сөнген соның бәрін айтқаннан кейін бір баленді осыны кімнің арқасында осындай өмір сүріп отырсыз деген сұрақ қойса, ол кісі енді қайтеміз енді. Осы Назарбаев жасап отыр ғой. Осындай су ішсек те, осындай күн көрсек те, мен соған дауыс берейік дейді. Неге жаңа байқадыңыздар ма? Тыныштық керек. Қазіргі билік халықты осы тыныштық үшін басып тастап отыр. Жақсы, онда мен екі саясаткерді неге біріктіріп қарастырып отырғанымызды көрерменге түсіндіре кетейін. Бұл екі елдің тұрақтылығын жалпы Орталық Азиядағы тұрақтылық кепілі ретінде қарастыратын сарапшылар бар. Бірақ екі басшы да қартайып барады. Назарбаев 75-те, Каримов 77-де. Осы ретте бұл елдердегі билік ауысуының мәселесі де ойлантады халықты. Екі елдің кейінгі тағдырына қауіптенетіндер де бар. Назарбаев та, Каримов те 1989 жылы билікке келген.
мысалы батыс басылымдарының, соның ішінде де экономист басылымының жазуынша, бұл екі саясаткер жеке дара басқаратын жүйе құрған, әрі билікті әзірге ешкімге бермеуге тырысады. Екі президентте отбасында саяси жанжалдар болды. Ислам Каримовтың үлкен қызы Гүлдәрі Каримова қазір Ташкентте үй қамақта отыр. Біздің президентіміздің бұрынғы күйеуі бала Сырахат Әлиевтің Австрияда түрмеде қайтыс болғанын білесіздер. Екі елде осы басшылар тұсында полиция халыққа оқ жаудырған Жаңаөзен және Әндіжан оқиғаларының басынан кешті. Рысбек мырза, аталған басылымның жазуынша екі елдегі сайлау да ұқсас, яғни қуыршақ қарсыластар таңдап алынады, шынайы қарсыластар аяусыз басып жаншылады. Бұл пікірмен келісесіз бе? Толық келісемін. Өткені бұл екеуі де бір жүйеден шықты, бір қалыптан шықты. Коммунистік партияның шекпенінен шықты. Және қазір киіп жүрген шекпендер де бірдей. Біреу қазақ шөрнегі, біреу өзбек шөрнегі болғанымен киген шекпендері сол бірыңғай. Жеке бір адамның билігі. Сол орнығу керек, содан айырылмау керек. Бұл жерде мынаны айтуға болады. Мынау қазіргі біздегі қалыптасқан жүйенің өзі кімге қызмет ететін жүйе? Бұл халықтық мемлекет па? Жоқ, басқа ма? Жаңағы партияларына қарап бағалауға болмайды. Бұның Өзбекстанда 4 партия бар, сайлауға түскен. Төртеуі де демократиялық деген тіркеуді алған. Либералдық, социалдық, халықтық, сөнген жаңғы ұлттық. Я, Каримовтың өзінің партиясы демократиялық, либералдық партия. Бірде өнде демократия жоқ шын менінде. Бұл мазақтау. Бұл былайша айтқанда жаңғы демократтардың шапанын жамылып, соның несін киген еткені болмаса, өздеріне лайықтап тігілген шапан. Енді мүмкін халық сенетін шығар сол... Енді... демократиялық либералдық, Өзбекстан либералдық демократиялық партиясының басшысы Ислам Каримов. Енді бізде де Нұр Отан партиясы бұрын халықты демократиялық еді ғой, кейін халықтың керек жоқ болуын болу керек, түсіп болды ғой, демократиялық партия. Біз оны демократиялық партия деп айта алмаймыз, бұны өздерді мойындайды, бұл биліктің партиясы. Дос мырза, сіздің пікіріңізден шыға отырып сұрасақ сізден. Мысалы, Қазақстан Халықтар Ассамблеясы Нұрсұлтан Назарбаевты сайлауға түсуге ұсынды, сол ерте сайлауға түсуге шақырды. Енді президент әкімшілігіне жолданған сайлауға түсіңізші деген жаңағы хабарлар бойынша ресми еңбекшілердің хаттары, хаттарына жаңағы оларға Назарбаев басқа жоспарларым бар еді, бірақ енді мына ауқымды реформалар жүргізу үшін мен сендердің осы ұсыныстарыңды жерге тастай алмадым, келістім деген осындай бір дүниелерге сенесіз бе сіз? Бұл арнайы бір сценарий ғой, белгілі бір саяси технология жасалады да осындай бір белгілі бір бастама көтерілетін адамдар пайда болады, ұйымдар пайда болады. Менің ойымша солай қып қара тер болудың қажеті жоқ та бұл жолы. Бұл жолы біздің өзіміздің заңымыз бойынша бір жылдың ішінде екі сайлау қатар келмеу керек парламент пен президенттікке. Бұл Тұрғанқұлов Қуандық деген ағамыз бар, орталық сайлау комиссиясын басқарып отқан. Сол жағы осыған байланысты өзінің жағы ойын айтып, биыл президенттің сайлауы болу керек десе ешқандай нәрсені біз білдірмейміз. Ойлап қарасаң, мен түсінген жоқпын да неліктен жаңағы ассамблея осыншама мәселе көтерді, жаңағы осындай бірдемелер болып жатыр деп, одан кейін Нұр Отан қосылды және ыңғайсыз жағдайда қалған, меніңше президент өте ыңғайсыз жағдайда қалды. Себебі ассамблеяның бастығы да төрағасы президент, Нұр Отанның да төрағасы, сонда соның өзінің қол астындағы құрылымдары сол президенттік сайлаудың кезектен тыс нәрсені көтеріп отыр, ол заң бойынша болу керек нәрсе. Қысқасы, кім көбірек жақсылап мақтап қалайық, айқайлап қалайық, президенттік сайлауды өткізіп қалайық, керек десеңіздер ең қызық жері. Менің бұл жерде әдейі бірне айтқым келеді, кезектен тыс сайлау туралы мәселе емес, президентті қазіргі қайталап сайлау туралы мәселе көбірек қойылып кетті. Бұл саяси мәдениетсіздік дейді бұны. Ең ыңғайсыз жағдай. Енді соны істеп отырғандар саясаткеріміз деп жүрген үлкен-үлкен адамдар, жаңағы не дейді, біз сияқты теледидарда отыратын, үлкен-үлкен сөздерді айтатын адамдардың. Сондықтан менің ойымша бұл жерде сайлау Қазақстанда бір баланың ойыншығына айналып баратқан сияқты да бір. Біз хабарымызға биліктегі Нұр Отан партиясының Алматыдағы өкілдігіне хабарласып, оларды шақырған едік. Алайда олар хабарға қатысудан бас тартты. Электоральный период болып отыр, оған бос адамдар жоқ, іс-шаралар біздің әр немізде, аудандарымызда. Жақсы, енді біз көрерменге ескертетін дүние, бейтарап ақпарат құралы ретінде Азаттық үнемі билік өкілдеріне мінбер ұсынып келе жатыр. Бірақ өкінішке орай олар да үнемі бас тартумен келеді. Дегенмен Қазақстанда билікті жақтайтын азаматтар бар.
соның бірі мемлекет тарихи институты директоры Бүркіт Аяған мырза, сол кісінің пікірін көріп тыңдасақ. Уақыттың бір қажеттігі болады. Қазіргі мына геосаяси жағдай бар, ішкі жағдай бар, соған қарағанда бұл кісінің сында да әлі біраз жыл болған дұрыс деп ойлаймын. Сендер есіңде болсын, бізде әлі де болса меншік бөлініп біткен жоқ әлі. Ал меншік нақты қожайын болмай көп партиялық жүйеде қалыптасып кетті. Оппозиция не қарсыз? Ақша жоқ, финанс жоқ. Бұл өте маңызды мәселе. Ол кісінің деңгейінде саясаткер де жоқ бізде. Әлемге танымал ішкі саясатты білетін бұл кісі мені тез қабылдап отырады. Жақсы идея, нарық жолы. Айталық көршілдермен салыстырсақ, мысалы кәрі бір басқалармен салыстырсақ, бұлар жаңа демократиялық үдерістерді оншаңдай алмай қалды. Әлі де болса жекешелендіру процесі аяқталмай қалды. Мысалы Өзбекстанда, Қырғызстанда, Тәжікстанда кейбір ел тіпті басталып жатыр. Ондай жерде демократия болмайды, ол тоталитарлық мемлекет болып қала береді. Дос мырза, сіз бұл пікірге қалай қарайсыз? Енді Бүркіт жақсы тарихшы шығар. Енді және бірге жұмыста істедік кезінде бір университеттің ішінде менің өте сыйлайтын азаматтарым біреуі, ғылым есебінде. Бірақ бұл жердегі сөзі сайлауға байланысты айтатын сөз емес, референдумға байланысты айтылатын сөз бұл. Нақты. Мысалы, Назарбаевты қайталап сайлау референдумы болса, мынау референдумға байланысты айтылатын сөз. Себебі қазіргі кездерде жаңағы тағы да екі үміткер бар, үш үміткер бар, тағы басқа. Бұлардың біреуін жоққа шығару ыңғайсыздау болады да қазіргі кездерде. Себебі әлі халық өзінің айтатынын айтқан жоқ. Мүмкін сыздықып жеңіп шығатын шығар, мен білмеймін. Мүмкін құсайынып жеңіп шығатын шығар, мен әлі білмеймін. Оны ешкім білмейді. Сайлауды сол үшін жасайды. Сіз шынымен білмейсіз бе? Мен шынымды айтсам білмеймін әлі күнге дейін. Себебі сайлауды не үшін жасаймыз біз? Сайлауды адамдардың таңдауына береді. Қызметте отырған азаматтардың, не болмаса содан үміткер, үміттеніп отырған, бір пайда ойлаған адамдардың жағынып сөйлейтіні, жақсы сөз деген айтатыны, ол Бүркітпен, не болмаса басқа сол тақылеттес азаматтармен ашық сөйлесетін болсақ, дәлелдер келтіретін болсақ, олар іштей мойындайды. Тіпті қазірдің өзінде де олар да біліп отыр. Бірақ бізде мен бағана бір сөзді айтып кеттім ғой, қоғамда екіжүзділік сөйлеп кетті. Жоғары биліктегілерден бастап төменге дейінгі көп адамдар қазір екіжүзді. Шын көңіліндегі, жүрегіндегі сөзін айтпайды. Жақсы, енді дос мырза, Каримовтың, Ислам Каримовке оралсақ енді. Біздегі жағдайдың шет жағасы белгілі болды. Енді Каримовтың сайлауы 29 наурыз күні өтті, 90% дауыс алғаны жарияланды. Бірақ мына сарапшылар Каримов конституцияны бұзды. Яғни 2-3 мерзімге сайлануға құқы болмаған, бұл сайлаудың құқықтық негізі жоқ деген пікір айтып жатыр. Өзбекстан қоғамының да бір сіздің логикаңызбен айтқанда ерекшелігі емес пе? Мен енді олардың конституциясын білмеймін, бірақ жаңағы не дейміз, біздің мемлекетте алдын ала жаңағы заңға өзгерістер енгізіп қояды да белгілі бір қадам жасамас бұрын. Егер жаңағыдай қылып белден басатын болса, енді Өзбекстанның жағдайын ішінен шындығында да егер салыстыра қарасақ, мен ойлаймын, бізден гөрі бұлардағы тоталитаризмнің сипаттары басым сияқты да, және зорлық аппараты бізден гөрі қаттырақ жұмыс істейтін сияқты. Бірақ мен таң қалып отырғаным қалайша 90% жаңа сонда жаңа Ислам әкеміз біздің Нұрсұлтан ағамыздан қалып қойған сияқты да халықтың қолдауы жағынан. Өзбектер әр уақыттарда бізбенен бір енді бір жерде тұрғаннан кейін бе біз әр уақытта бір іштей бәсекелестік бар осы екі халықтың арасында. Бая Қайрат пен Пахтакордың. Жақсы, иә, түсінікті болды, иә. Саған таң қалып отырмын. Аха, енді біз Азаттықтың өзбек қызметі журналисті Замира Шүкірханның пікірін сұраған едік. Жоқ, мына şu 29 март күні өткізілген сайлау Каримовнің hokimiyatni demokratik yoki konstitutsion yo'l bilan boshqa birovga topshirmasligini qaysidir ma'noda isbot qildi. Chunki ko'pchilik ekspertlar, kuzatuvchi tahlilchilar aytdiki, balki O'zbekiston konstitutsiyasini inobatga olgan holda Karimov bu saylovda o'z nomzodini qo'ymas. Chunki Qozog'istondan farqli, O'zbekiston konstitutsiyasining 90-moddasida bir shaxsning 2 muddatdan ortiq prezidentlik saylanishi taqiqlangan. Lekin bu saylovlarda ham nomzodi qo'yilgani 90% ovoz bilan yana g'olib deb topilgani Karimovning demak umrini oxirigacha hokimiyatni o'z xohishi bilan bermasligini isbot qildi. Eng realni versiya, ssenariy bu Turkmaniston varianti bo'lishi mumkin. Karimov sog'lig'i O'zbekistondagi eng top
secret. Shuning uchun agar ertagunga biror narsa bo'lib qolsa ham, qachon uni bilganlar yonidagilar xohlasa, o'shanda e'lon qilinadi. Ungacha ular demak zaminini tayyorlab, o'z orasida kelishib va bir nomzodni u kim bo'ladi, hech kim bilmaydi. Balki u Putinga o'xshab hech kim bilmagan bir odam bo'lishi mumkin, yoki u Mirziyoyev bo'lishi mumkin, yoki Rustam Azimov bo'lishi mumkin. Kimnidir agar kelishib tanlashsa, demak mamlakatdagi Karimovdan keyingi post Karimov bosqichi urushsiz, to'polonsiz bo'lishi mumkin. Karimovning 90% алған рас деп ойлайсыз ба? Көп адамдар сенеді оған, мен сенбеймін. Сенетіні біз мына кеңестік заманнан біраз өтірікке қалыптасты ғой адамдар. Соған өтіріктің өзіне сенетіндей. Мәселен, шопандар болды. 100 саулықтан 170, 180, 185-ке дейін қозғалды. Бұл енді мүмкін емес нәрсе. Сол сияқты бір сиырдан 7000 литрге дейін сүт соғызған жағдай болды. Ол да мүмкін емес. 7000 литр. Бірақ сендіретін. Ертең біздің президент 94 болуы мүмкін, 95 болуы мүмкін. Оған сенеміз. Жоқ, ол сайлау ғой, ол өте маңызды мәселе мысалы. Қоғамдық шара. Қоғамдық шара болғанмен сол 100 адамның 95-і не болмаса 90-ы жақтап дауыс берді деген ол қолдан жасалған өтірік нәрсе. Сіз айтып отырғандай шын мәнінде солай болса, онда енді Өзбекстанда билік ауысуының бір механизмдері қалыптасты ма қазіргі жағдайда? Дәл қазіргі жағдайда ол жақта ондай механизм жоқ, Қазақстандағы сияқты. Ол механизм ауысу жүйесі дұрыс, әділ, таза сайлау болса, басқа мына өркениетті елдерді қарайықшы, кез келген. Оларда президент бір жағдайға ұшырап қалса да, не болмаса бас тартса да, не болмаса кетірілсе де, онда қайта сайлау өтеді. Қайта сайлау таза болады, бірнеше партиялар қатысады, сөнген жеңгені билікке келеді. Өзбекстан мен Қазақстан екеуі де бірдей, екеуінде де ауыстырудың механизмі жоқ. Бізде мысалға ертең жақсы президент айталық, ертең аяқ астынан айтса, әй, біз мынау дұрыс істемей жүрміз, көп қателіктер жібердік, демократияға барамыз, саяси өзгеріс жасаймыз дедік, енді соны орындайық. Мен шығайын сайлаудан. Мына екі адам, бір кәсіподақ, бір партияның адамы екеуі түссін, екеуіне дауыс беріңдер, екеуін біреуін сайлаңдар десе. Екеуі де өтпейді, өйткені оны өтпейтін біліп отыр ғой. Содан кейін Назарбаев қайтадан сайлау өткізсе, басқа партияларды қатыстырса, бәріне бірдей жағдай жасаса. Сөнген, мейлі өзі жеңсін, не болмаса басқа жеңсін. Сөйтіп бір негізін қалап берсе, дұрыс, әділ, таза сайлау өткізудің. Онда бізде оның механизмі қалыптасуға негіз қаланды деп айталар едік. Жақсы, яғни сіздің ойыңызша... Онда біз қандай алаңдамас едік. Ал енді қазіргі жағдайда билік қалай болады. Президент бір жағдайға байланысты денсаулығына ма, басқа ма президент міндетін атқарудан сырт қалса, онда кім билікті қолына алады? Жақсы, енді қазір мысалы Өзбекстан президенті Ислам Каримов 77-ге келді, 80-ге таяды. Енді ол жақта да кез келген саналы адам кішкене қауіптенеді, әртүрлі болжамдар айтылып жатыр, және олар интернет басқа да бұқаралық ақпарат құралдарында ашық айтылып жатыр. Осы бір дүниелерді бір басып қою керек пе екен, Өзбекстан телеарнасы кейде Каримовтың бір билеп жүргенін беріп қояды. Қазақстандағы бұл мәселе қалай деп ойлайсыз? Менің өз ойымша әңгіме адамның жасына байланысты да бір шектеу қойды, мен өзім жақсы деп таппаймын. Кейбіреулердің жасы мүмкін 80-90-ға келгенде де сол ақылды өзінің жүзеге асыра алатындай жұмысты саясаткер болу әбден ықтимал. Оны жоққа шығаруға болмайды. Иә, Аденауэр сияқты ғой. Иә, ондай жағдайлар болды да дүние жүзінде де. Әңгіме сол жерде. Бірақ енді жаңағы Каримовтың билеп жүретіні ол енді халыққа көрсетудің несі ғой, бұл да бір политтехнология дейді ғой нәрсе. Менің ойымша біздің президент ондай деңгейге түспейді да. Мысалы, сайлау тетігі жұмыс істемесе, билік ауысудың жаңағы сіздер айтқандай жаңағы 90-ға да барсын жарайды. Солай болсын делік. Енді осы жағдайда ол мысалы қарсылыққа ұласуы мүмкін бе, мысалы 90-ға дейін кетті делік, жарайды 40 жылға дейін барып жатыр делік. Ерте ма, кеш па, бола ма, болмай ма, бәрібір билік басында мәңгілік ешкім болмайды. Жақсы, сіздердің сөздеріңізден бір тұйық бар сияқты, иә, бір енді қазір механизм жоқ енді. Енді бірақ қарсылық оқиғаларын Қазақстанда, Өзбекстанда басынан кешті ғой. Мысалы, Қазақстандағы Жаңаөзендегі 2011 жылғы желтоқсандағы оқиғаны білесіздер. Сіз қалай ұмытпайсыз, а?
істеп тұрған өздері шығады. Біреуі айналасы, біреуі олигархтар. Биліктің тіреуі сол қалық емес, ұстап тұрған. Мінекі осы үшеуінің арасында қақтығыс болуы мүмкін. Үшеуі сондай жағдайда билік құмтылса, қайсы айналасы басқаша адам түсінуі мүмкін. Отбасы өзінің қамын жасауы мүмкін. Сонген сыртқы күштерді ұмытпауымыз керек біз. Қазақстанға Россияның өзі қазір Еуразиялық одаққа кіргізіп алды. Өзіне тәуелді өзінің дегенін істейтін адамды қойғысы келеді. Әрине қазір оларға қазірше мына президент Назарбаев қолайлы. Өзбекстанда отбасының ықпалы біздегідей емес. Мен шамалауымша. Өткені өз жерде Каримовтың қызы жаңағы мәжілістің парламенттің төрағасының орынбасары болып отырған жоқ. Күйеу баласы кәсіпкерлер саласын басқарып отырған жоқ. Тағы да бір баласы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасының орынбасары болып отырған жоқ, тағы сол сияқты. Жақсы, түсінікті. Енді бұл сіздердің ойларыңызға қарағанда билік ауысуына халық ешқандай ықпал ете алмайды. Қазіргі кезде иә. Қазіргі кезде ете алмайды. Оның тағы бір мысалы енді Өзбекстанда мысалы Әнджандағы халық алаңға шығып өз пікірін білдірейін деген кезде, ол 2005 жыл болған оқиға, ол жердегі жаңағы полиция Жаңаөзендегі сияқты халыққа оқ жаудырып, кейбір деректер бойынша 200, кейбір деректер бойынша мыңдаған адамдар енді әртүрлі айтады, қайтыс болған. Сол видеоны көріп алсақ, John Halek qochaman degan, otilgan va bosib ketgan. How many had died? Qancha odam qurbon bo'ldi? Ehtimol 300 yo 400, ehtimol undan ham ko'p. Hech kim bilmaydi. People buried the unclaimed bodies in the flower beds. Odamlar Agar bizda siyosiy partiyalar, shinmen deg siyosiy partiyalar, qurshoq partiyalar emas, solar bo'latin bo'lsa, ular xalqning senimi yelengan bo'lsa, xalq o'g'on senetim bo'lsa, unda bari jo'ngda сайлау өткізу арқылы, не болмаса парламенттегі солардың өкілдері арқылы мәселені дұрыс шешер еді. Билікті ауыстырудың заңдық өркениетті жолымен жүрер еді. Бізде оның ешқайсысы жоқ. Жақсы, Дос Мырза, енді конституциялық ахуалға қарай отырып, қазіргі саяси жүйеде құқықтық жағынан алғанда сондай бір алғышарттар бар ма осы мұрагерге тапсыру мысалы? Менің ойымша ешқандай қиыншылық жоқ оның. Біздің кезімізде істеу себебі өздерінің жаңағы мұрагер деп таңдап алған адамын сайлауға түсіреді. Міндетті түрде сайлау арқылы болады Қазақстандағы жаңағы келесі президентіміз. Кезектен сайлау ма, кез келген уақытта еңбекшілер хат жазады ғой енді. Сонымен кезектен сайлау болса, әйтеуір сайлау болады. Сайлауды арқылы сайлауды қалай өтетінін, қалай жаңағы қанша пайызды кімге беретінін кімдерін шешетін, оны да білемін. Сондықтан менің ойымша бұның бәрі жаңағы демократияның формасын сақтай отырып, бізде кез келген мұрагер ма, кез келген жаңағы биліктің, әйтпесе жаңағы қазіргі президенттің ұсынған, таңдап алған адамдарының келуі оп оңай. Оның тағы да бір жолы былай шешілуі мүмкін. Президенттің өзі болмайған жағдайда ары қарай өкілеттігін кімге жалғастырады сайлау мерзімі біткенше? Ол сенаттың төрағасы, ол парламент төрағасы, үкімет басшысы. Билікті әскери төңкеріс жасап өзгерту бізде мүмкін емес. Ондай негізде жоқ. Ондай әскери Түркиядағы сияқты кадрлар жоқ. Өзбекстандағы жағдай осыған ұқсас болады деп ойлайсыз ба? Қай жағдай? Билік ауысу иә, осыған ұқсас болады. Себебі біздер бірімізден біріміз көшіріп алып жатырмыз да. Кейде уақытта осыған дейін Қырғызстанда солай болатын тұғын, Әзербайжан, Қазақстан, кейде Россия, кейбір заңдарымыз, кейбір жасаған саяси қадамдарымыздың бәрі біріне бірі ұқсас. Енді біз қадірлі көрермен бағдарламамызды аяқтаймыз. Біздегі саяси билік ауысының механизмдері жасалмаған және шақырылған екі азаматтың әртүрлі болжамдарын тыңдадыңыздар. Олай болса, өздеріңіз сарапқа сала жатарсыздар. Сау болыңыздар.